Облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментінің нөмірі 79-шы мекемесінде жазасын өтеп жатқандар арасында күз аруы байқауы өтті. Алты аталым бойынша өткен сын сайысына 5 ару қатысып, өз өнерлері мен мүмкіндіктерін ортаға салды. Мерекелік шараға әр жасақтан бір жазасын өтеуші іріктеліп алынып, олар сайыстық бағдарлама шартына сай өздерінің дайындаған өнерлерін көрсетті. Байқау таныстыру, қамыр жаю, шаш үлгісі, дефиле, өнер, сұрақ-жауап сияқты 5 кезеңнен құралды. Сайысқа қатысушылар алдымен өздерін таныстырып, әрі қарай қамыр жайып, содан соң шаш үлгісін жасап жарысты. Одан бөлек өз қолдарымен жасаған киімдерімен сән көрсетіп, көрермендерге өз өнерлерін паш етті. Шарада барлық қатысушылар белсенділік танытты. Бізге өте қатты ұнады. Алдағы уақытта да осындай іс-шаралар ұйымдастырылса, осы жердегі отырған уақытша азаматшалардың көңілдерін көтеріңкі бір серпілтіп қалу жөнінде, егер сондай мағынада болса, өте жақсы болар еді. Сұлулар сайысы биыл алғаш рет ұйымдастырылуда. Оның мақсаты мекемедегі сотталғандарды әлеуметтік бейімдеу. Бұл мекемедегі сотталған азаматшылардың жаңағыдай психологиялық жағынан көмек, әлеуметтік бейімделуіне көмек болады. Соны жаңағыдай енді қылмыс жасамауға, тек қана түрменің ішінде отырмау емес, жаңағыдай өздерінің өнерлерін көрсетуге, уақыттарын өлтіруге де көмек болады. Байқау қорытындысы бойынша бірінші орында Салтанат Рысбекова иеленді. Барлық қатысушылар ақшалай және бағалы сыйлықпен марапатталып, жеңімпазға тәж табысталды. Ақмарал Бейсенбаева, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.